Қонаев көшесіне жұмыс қарқын алған. Екі аптадан бері аталған аумақ қоршалып, көлік қозғалысына уақытша тыйым салынған. Арнайы техника кәріз құбырларын тазартып жатыр. Жұмысты жүргізіп жатқан алматылық мердігер компания. Ақбұлақ акционерлік қоғамы басшылығы таңдаудың IG жауапкершілік шектеулі серіктестігіне түсуіне жұмысты сапалы жүргізетіндігі себеп болды, дейді. Аталған компания былтыр Әбілқайыр хан даңғылында осындай жұмыстар тындырған болатын. Кәріз құбырларын тазартып, коллекторды ауыстыру Ақбұлақ акционерлік қоғамының инвестициялық жобасы сай жүргізіліп жатыр. Осы мақсатқа акционерлік қоғамның жеке қазынасынан 96 миллион теңге бөлінген. Труба ауыстырылу керек. Ол екі түрлі диаметр, 600-дік диаметр, 600-дік труба, ол 734 метр және 211 метрлік диаметр 800-дік труба. Бұл жұмыстар шілде айында басталған, тамыз айына 31 жылында дейін бітіруге мақсатталып отыр. Жоспарға сәйкес 945 метр қашықтыққа созылып жатқан құбыр ауыстырылуы тиіс. Ақбұлақ акционерлік қоғамы күрделі құрылыс бөлімінің бастығы Асқар Қапиннің айтуынша, аталған аумақтағы кәріз құбырларының әбден тозығы жеткен. Пайдалану мерзімі әлдеқайда уақыты өтіп кеткен, сол мақсатта да біз халыққа сапалы қызмет көрсету мақсатында осы жұмыстарды жасап отырмыз. Ақбай Сұлтанмұратов, Марат Аққажанов, тәулік.